болды сонша асығып? Брат, ана іштегі жаңа екі полиция бар ғой. Солар бізді аңдып жүрген сияқты. Біздің не білдіріп қойғанымызды білетін сияқты сол екеуі. Артымыздан қалмай жүр ғой. Тамақ тауысып кету керек еді. Тамаққа тойып түрмеде жатуға желание бар ма? Құдай сақтасын. Сақтансаң сақтайды да. Дұрыс болды. Кафеден шығып кеткенбіз. Әйтпесе кафеде ұсталып шәрмәнде болып отырсақ бәле ғой. Мына жерде отыра берсек, қазір точно ұсталып қаламыз. Айда, брат. Біз енді қайда барамыз бала шағамен күннің суығында? Менің кредитімді сен төлеп бересің ма? Осы моментті пайдаланып ипотека төлеу керексіз. Білмеймін, өздерің проблемаларың. Центральный паркке барсаңыздар. Жақсы, жолдарын көрсем аман болыңдар. Үйде жігіттер Аристон ұрып тұр, душқа түсіп конкретно зор болып жат дем алып, Wi-Fi. Центральный мания. Қырсық деген осы бір айналдырса шыр айналдырады дейді. Не дейді? Жаңа сен машинаның көтін айналдырған айтып отыр. Томашы оны айтып отқан жоқпын. Немене бірдеңе осы мұңайып шығасыңдар, е? Сендер Элияда вариант таусылмайтын білмейді екенсіңдер. Элияны танымайды екенсіңдер, жігіттер. Қайдан білеміз, брат, сен? Өзіміз жаңа ғана таныстық қой. Қазір қойсаңдар, көресіңдер. Қазір келемін. Қайда барып қойдың? Анау, өткен сендерге айтқан вагон бар ғой. Соған барып қойдым. Бос емесе, ішінде біреулер ара бағып жатыр ма бірдеңе. Күліп тастаған айналасын. Енді таусылмайтын варианттар не болды? Бар ғой вариант, жігіттер, смело. Ақыр бірге тұрамыз, бірге квартира жалғайық, бірге бөліп төлейміз. Оны ақыр бірге тұрған екен, бірге төлей салмаймыз? Соны айтқан жоқпын мен. Тұра тұр екеуіңде. Бірге төлей салатында, бөліп төлейтінде ақша жоқ. Өзіміз кеше ғана анау бір алаяқтарға квартираға ақша беріп алданып қалдық. Барымыздан айырылып отырмыз. Тем более қазір квартира қымбат, удай. Осы удың өзі сол квартирадан арзан, базарға барып көру керек еді соның бағасын удың. Онда вариант бітті, жігіттер. Біз Павек, вообще Павекке ұқсап отқан жоқ қой негіз. Павек ұстаған адам деген жатады ғой, еш жаққа шықпай, ютубтан сериал көріп. Біз күндіз-түн көшеде жүреміз. Павек дейсіңдер, не істеп қойдыңдар, не қылдыңдар Павек ұстайтындар сонша? Павек болғанда, брат, негізі мен осы қалаға бір қызды іздеп келгем. Ғашық болып қалғанмын ғой сол қызға. Соны іздеп келгенбіз ғой. Мен мектепте психологты ұрып қойдым ғой. Бұл жол қолмен емес десе, короче. Қолыммен, еркек қол. Мен мама жүрсей дегенге еріп келдім. Маған балдар жүрсей, қалада тірлік қыламыз деген екен сосын айтты. Көтін қышып, бәкі именно саған жүр деп ешкім айтқан жоқ. Маған Файзуллаға айтты, маған мотивация бер жер, қалаға бар тірлік қыл деп. Кішкене ақша бер жүрмепті да сол Файзуллаға. Общий косяк, брат, машина ұрладық қой негізі ауылдан. Енді ауыл қайтуға болмайды бізге. Жеге не істейміз? Тағы да паркке жатамыз ба? Жатамайсың бүгін паркке. Жаңалық естіп атқан жоқсыңдар ма? Қазір квартирадан бәрі қуылып жатыр ғой. Квартираның егелері анау бағасын орыстар келіп отқан соң 3 есе, 4 есе, 5 есе қымбаттатып жіберген. Ақшасын төлей алмайды, квартирадан шығарып жібереді. Студенттер далада жатыр. Мақұл ғой, студенттер бізді қоя беріңдерші. Семейнияларға болып алды. Кішкентай баласы бар, бөпесі бар, нәрестесі бар. Олардың не кінәсі бар? Жеги, мен нағашым үйіне барып, тамағын ішіп, жылы душына түсіп, жылы жұмсақ төсегіне жатып, ет жеп жатпайын ба, О, кеттік ба? Мен өзімді айтып атым бе? Бешін бізші сонда. Білмеймін. Мал, адам емес екенсің ғой. Қайта біз тура үйістіп жүрсек бар ғой, адам болмай кетеміз. Оданша пока адам кезде тарқап кетейік, жеги. Иә, жігіттер, дұрыс айтады негізі ше. Осы жүрген тентіреп жүргеніміздің барлығы менің кінәм ғой. Мен жауапкершіліктің бәрін өзім мойныма алайын. Сендер ауылға қайта беріңдер. Мен Павекте жүре тұрайын. Брат, жаңағы нағашың үйіне барайын мен де сенімен бірге. Брат, просто нағашың үй однокомнатный кішкентай еді, сыймайсың ғой. Бір жылқы берем, ауылға аман есен жетіп алайын, құтылып алайын, бір жылқы берем. Иә. Болды, смело. Тоқтаңдар, жігіттер, не қуып жатсыңдар? До конца шешінген судан тайынбас дейді. Кім? Не кім? Кім шешінді жаңа? Бәкі, не өйстесің сен? Не ондай болдың? Үндемей үніңді өшіріп тұршы болды. Жоқ, оны
Біз кете берейік. Иә, біз кете берейік, болмаса біз. Кете берейік. Кетіңдер. Кетіңдерші. Айтпақшы, Жеги. Квартира тауып атсаңдар, хабарласыңдар. А так, любой жерде біргеміз ғой. Смело, короче, хабарласыңдар. Аянып қалмаймыз ғой, жігіттер. Біргеміз, жігіттер. Біргеміз. Айып болмасында, жігіттер. Мына көп таза депутат болатын бәлелер ғой, а. Біреу депутат, біреу орынбасар. Сайланғанша, ай, біз сіздермен біргеміз, деп плакатын ілет, сайланады, мә, жоқ. Өз саунада бит кайфовать етіп жүретін бәлелер ғой. Үшеуміз-ақ қалдық ба енді. Әшейін лақтырып кетті ғой, а. Жеги. Үштіңізді күш. Сен көтіңді қыс, менге мәзді отсын. Короче, наңғараңдар. Итті қарса. Көрдің ба? Қазір осы ит бізге квартира тауып береді. Жатам. Бәйбіш, адамға квартира бермей атқанса, ит квартира тауып бере ма? Иттің үйшігіне жатуға желание жоқ менде. Қоя тұрсаңдар ше. Короче, менің досым үйі бар, соған барамыз. Кеттік. Ұста, жинау. Ұсташына біреуіне. Зіл. Көке! Кір. Ассалаумағалейкум, көке. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз, көке? Ассалаумағалейкум. Жағдайыңыз жақсы ма? Мынау ма? Жаным. Келіңдер. Осы ит. Ей, жаным менің. Пути. Жақсы көрем да, көке, бұндай иттер. Жаман ұнайды маған. Сүйкімдісің, қараш. Шынымен жақсы көресің ба? Ойбай, көке, таза осындай қазақ иттер жаман жақсы көрем, көке, қараш. Бұл қазақ емес қой? Не, таза ит қой, мынау таза қасқыр алатын. Қараш, мына тырнақтар ана. Бұл тазы да емес. Германиядан келген. Породасы германский. Аты Барзик. Барзик. Сен негізі вообще иттің породасын білесің ба? Ойбай, көке, білем ғой, просто сәл шатасып тұрмын да. Итке қарай аласыңдар ма? Ойбай, көке, қарағанда біз қараймыз ғой. Көке, біз қазақ мышығын мияулатпаған, итін қаңғыртпаған қазақпыз ғой. Қараймыз, көке. Да? Иә, көке. В общем, сөзің қысқасы былай, жігіттер. Мына итке жақсылап қарау керек. Иә. Мына үйге қарау керек. Болды. Жұмыстармен кетіп жатырмын. Басқа итке жақсылап қара. Інім, осы үйге қарап отқан жалғыз ит. Көке, бүгіннен бастап 4 ит қарап жатыр деп ойласаң шейіңізге. Иә? Уақытылы тамағын беріңдер. Болды, береміз. 3 мезгіл тамақ ішеді. Күніне 1 мәрте сыртқа шығарасыңдар, 1 сағат жүгіртесіңдер. Жүгіртеміз, обязательно. 5 мезгіл туалетке барады. Кезек шығарамыз, көке. Жақсылап қараңдар. Туалетіне. Болды, жақсы, көке, жақсы жетіп алыңыздар. Сосын мына үйдің кілті, мына үй сендерге аманат. Жақсы, давайте, жігіттер. Жақсы, көке. Барсик, көкеге пока деп, пока. Пока деп отыр ғой. Сүйгімдес. Барсик, давай. Жақсы, көке, жеткенсін хабарласың. Жақсылап қараңдар. Болды, көке. Жолыңыз болсын. Жақсы. Hadi. Canım. Тоқташы, брат. Сен досым үйіне барамыз дедің ғой, ит несі? Дұрыс емес па? Ит адамның досы. Бір апта итке қараймыз, зато үй бар, жататын жер, тамақ бәрі бар. Жатам. Зор екен, еба. Ана бай жомарт кісі екен. Жомарт екен, ә? Жомарт қой, жомарт. Кет жынды қарын, ашып кетті. Холодильник ақталмайын десе короче. Түспей ма, не біліп. Көрші аналарын басқасын саш. Салатым. Жынды ма, Дұрыстап тықшы, до конца тықшы, до конца. Мені. Ана бай дұрыс баса келіп бер жерді ау. Примерно сөйттің ау жерінің бәрі түспейді ғана. Қызғанашы. Алым етін. Алло, көке. Мынау кілттің біреу түспей жатыр ғой, көке. Дәу кәдім үйге. Ана екен. Я, болды, жақсы, рахмет, көке. Мына үй екен ғой. Сәл сараңдау екен, ә? Сараңдау болып тұр ғой. Сәл емес болып тұр ғой. Сараң. Осығанда шүкір жігіттер, ә? Кеш болды, енді бір жақсылап ужин ішіп алсақ, соны жақсылап демалу керек. Мынаның іші зор екен, еу. Сендер бірдеңе ұмытқан жоқсыңдар ма? Нені? Итті қыдыртуды. Әлі қыдыртады апарып. Әлі? Итіңді қыдыртса апарып. Кән ит. Қалай кән ит? Кән ит. Қақта дейінші, құшақтап сүйіп бұчыт қойатырын ғой. Ой, егесі кеткесін тастады қой, не алам мен құшақтап жүрмін, састым. Ба, кән ит? Ананы іздеу керек. Көріңдерші. Түнеде. Барзик.